Әлемде бұрын соңды болмаған көші-қон соңы адам саудасына кеп соқтырды. Әсіресе босқындар құлдыққа түсіп жыныстық әрекеттерге душар болып жатыр. Соңғы кездері кәрі-құрлыққа аяғы тиген кішкентай балалар да жоғала бастаған. Бұның себебі неде? Тілші материалына назар аударайық. Европолдың есі кетті. Италияда 5000 босқын бала үштігіле жоқ. Ал Швецияда 100-ден жас өспірім жоғалып кетті. Құқық қорғаушылар кәрі-құрлықта тіркеуден өткеннен кейін хабар ошарсыз кеткен 10000-ға жоқ балаға іздеу салды. Олардың бір тобы адам саудасымен айналысатындардың құрығына түскен көрінеді. Біріккен ұлттар ұйымы мен Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы бекінә балаларды құлдықтан құтқаруға білек сыбанып кірісті. Доклад международной организации. Халықаралық ұйымның еңбек баяндамасына сүйенсек, адам саудасымен айналысатындар жыл сайын 150 миллиард доллар пайда көреді. Таяу шығыстағы шиеленіскен жағдай оңай әрі жеңіл жолмен ақша табатындардың айын оңынан тудырып тұр. Қазақстандық дипломат Мадина Жарбосынова жыл сайын адам саудасына қарсы түрлі шаралар өткізеді. Қылмыстың осы түрі өршіп тұрған елдерге барып, түрлі тренингтер өткізеді. Нью-Йоркте өткен Біріккен ұлттар ұйымының жиынында маңызды ақпарат алуға асыққандардың қарасы көп болды. Көші-қон бойынша халықаралық ұйымның мәліметінше қылмыс әлемде қару сатудан кейін екінші орында адам саудасы тұр. Құқық қорғаушылардан бастап шекара қызметі мен үкіметтік емес ұйымдардың күшіне біріктіргенде ғана оңай олжа табушылармен күресуге болады. Дейді отандасымыз. Современное рабство сейчас очень распространено. Адамдарды құлдыққа салу екі бағыт бойынша тараған. Біріншісі мәжбүрлі түрде жыныстық қатынасқа итеру, екіншісі нәпақа табу үшін кез келген жұмысқа келісетін ер адамдарды қара жұмысқа жегу жайы етек алып барады. Алаяқтар алдымен олардың құжаттарын тартып алып, құлдыққа салады. 152 мемлекеттің азаматтары құлдық құрбаны болған бұл тізімде біздің аймақта бар. В октябре прошлого года было на конференции ОБСЕ. Өткен жылы Қазанда Иорданияда Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының Жерорта теңізіндегі мәселеге байланысты өткізген конференциясына қатыстым. Сол кезде жыныстық құлдықтың құрбанына айналған отандасымызды ұстады. Мұндай ауыр жағдай өз азаматымыздың басына түскені мені қатты қынжылтты. Мен елшіге бұған кінәлілерді тауып, қылмысты ашу керектігін айттым. Әрине ол жәбірленуші, оны Қазақстанға қайтарады. Нью-Йорктегі жиынға келгендер Қазақстанның да адам саудасына қарсы күресте белсенділік танытып, үлесін қосып жатқанына қанық болды. Әсел Тұмаш қызы, Ренат Садыров, Нью-Йорк, ақыш, 24 кезет.